Маған уахи етілді дейді. Бұны да қурайыштарға оқиды ол кісі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи. Маған уахи етілді. Мен Құран оқып тұрған кезде Меккенің сыртында бір топ жын естіпті менің Құранымды дейді. Қараңыздар. Сол жындар, білесіздер ма, не айтқан? Сендерден шығара алмай жүрген сөзімді айтқан ғой деген. Қандай дегенде, «Фақулу инна самиғна Қур'анан ажаба». Сөзсіз біз керемет, таңғажайып Құранды естідік деп қайтқан ғой еліне. Қараңыз, адасып жүрген бір жындар Құранды естіген кезде 180 градусқа өзгеріп кеткен. Өзіңіз ойлаңыз. 180 градусқа өзгеріп кеткен. «Инна самиғна Қур'анан ажаба». Мынау не деген Құран? Қараңыз. Таңғажайып керемет қой. «Яхди илар рушди». Тұп тура нәрсеге бастайды екен мына Құран. Қараңыз, сөздерінің өздері айтып жатқан таңғалғандағы көріністері да. «Яхди илар рушди. Фа аманна бихи». Еш кідірместен иман келтіріп жібердік дейді мынаған. Қараңыздар.